Түркістан облысында Сарағаш ауданының тұрғыны 150 адамның басын қосып көкпар ұйымдастырған. Оған әкімшілік айыппұл салынып, жиналған жұрт тарқатылды. Жыл басынан бері шекаралық ауданда жасырын түрде ұйымдастырылған 10-нан аса көкпар тоқтатылды. Шымкентте той жасаудан қалыс қалып жатқан жоқ. Демалыс күндері бірнеше мейрамханада той думан ұйымдастырылған. Шаһар орталығындағы зәулім сарайлардың бірінде өткен қыз ұзату тойын полиция инспекторлары әрең тоқтатты. Карантиндік шектеулерді елемеген той иелері бұл шараға 200-де қонақ шақырған. Және той күн бата басталған. Тап осындай заң бұзушылық тағы екі тойхана мен бір дәмханада тіркелді. Мобильді топ мерекелік шараны тоқтатып, қонақтарды үйлеріне қайтарды. Ал мейрамхана қожайыны мен той иелері әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Ақмола облысында да той өткізу тыйылмай тұр. 6 ақпанда Көкшетаудағы мейрамханада бір кәсіпорын 200 адамға ұжымдық кеш ұйымдастырған. Сондай-ақ демалыс күндері үйлену тойы мен қыз ату өткізгендер анықталды. Ал Целиноград ауданының тұрғыны 70 жылдығын мейрамханада 80 адамның басын қосып атап өтуді жөн көріпті. Демалыс күндері облыс бойынша барлығы 500-ге жуық нысан тексеріліп, оның 20-сында карантин талаптары бұзылған анықталды.